Шымкент ыңғайлаған әлдеге бай. Себебі еліміздің әрбір 5-ші сәбиі Шым шаһарда туылады. Биыл 8 ай ішінде мегаполисте 21168 сәби дүниеге келген. Оның 54-і егіз. Қос нәрестелі болғандардың бірі Гүлсім Еркебаева. 38 жастағы әйел дәрігерлердің арқасында егіздерін жеңіл босанғанын айтады. Міне өзі Нұрсатқа келіп, Аллаға шүкір, дәрігерлердің арқасында балаларым өмірге келді егіздерім. Бұл жаңағы 5-6 балам, Аллаға шүкір, Құдай берді. Дәрігерлердің арқасында мен бүйрегім ауыратын еді, өзім давлением шығатын еді. Содан өздері қызым, балам жақсы шықты. Қызым жамбасымен келіп, өздері босандырып алды. Ешқандай кесертілігі болмады. Аллаға шүкір, Құда қаласа, 5 күнде үйге шығамыз. Салмақтары жақсы. Қалалық перинаталдық орталықта қауіп-қатер тобына жататын әйелдер босанады. Дәрігерлердің айтуынша, мұнда түскендердің көбінде қаназдық, бүйрек және өт жолдарының қабынуы, жүктілік кезінде қан қысымының жоғарылауы жиі кездеседі. Қазіргі таңда біздің отделениемізде, бөлімшемізде 3 егіздер босанып жатқан. Оның ішінде 2-і туылған кезде нәрестелерге көмек керек болғандықтан жансақтау бөлімінде жатып, аппарат арқылы емделіп, қазіргі таңда біздің отделениеге ауысып отыр. Жағдайы ауыр болғанына байланысты. Қазіргі таңда нәрестелердің жағдайы бір қалыпты, емін қабылдап жатыр. Айтпақшы, сәбилердің есімдері де ерекше қойылуда. Мамандардың айтуынша, осы жылы ұлдар арасында ең көп кездесетін есімдер Нұрислам және Нұрилан, ал қыздарға көбінесе София және Раяна есімдері қойылуда. Осы биыл қалада толған бала саны жылдан жылға көбейіп келеді. Биыл 8 айдың ішінде 21168 сәби дүниеге келген. Осы мегаполисте 8 айдың өзінде 54 егіз нәресте дүние есігін ашқан. Сондай-ақ мамандардың мәліметіне сүйенер болсақ, бұл жылы 8 айда заңды түрде 3605 неке қиылған, ал 643 жұп ажырасқан. Бұл өткен жылдың есепті кезеңімен салыстырғанда ажырасудың 3 есеге азайғанын көрсетеді. Ботагөз Әбжәлел, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар Ньюс.